кеш қонақтары, ұстаздар мен оқушылар. Біздің бүгінгі кешіміз ерекше. Себебі кеш қонағы аудармашы, Қазақстан Республикасы ақпарат саласының үздігі, Қазақстан Республикасы мәдениет саласының үздігі, Алтын Сақа баспасының бас редакторы, Қазақстан Жазушылар одағының мүшесі, Серпер жастар сыйлығының лауреаты, Сарыгүл жүректегі ағыстар, көңіл көктемі, Биші қайың жыр кітаптарының авторы Саят Қамшыгер ағамыз ортамызда. Атындағы білім ошағына ат басын тірегеніңізге мың алғыс. Мектебіміздің оқушыларын ортаға шақырайық. Өмір жолы ашықкен, нақты қадам басыппен, кәсіпкер боп танымал, айналысам кәсіппен. Батасымен аданың өзің немен кетіппен, өзің немен четіппен. Уақыттан ешбір қалмаған, қырандай биік самғаған, рухтарды рухпен жалғасқан, жылдарды жылмен жалғаған қазақ әдебиеті. Сүйетін кілең марғасқан, талантсыздармен арбасқам. Сенің берер таңыма, үміт шамдай жандыма, энергетик болам деп мақсат қойдым алдыма. Әр сөзімді шын сана, энергетик тұр сара. Ана деген аяулы есім арталған, шаттанғанда бізбен бірге қуанған. Сен бар кезде аялайды мың арман, сенсіз өткен күнім аумас ұнардан. Ташым көркем едің, бар кезінде құлындай ойнақтап ем, сен кеткенде өмірден өрденемін. Қыт заманы, затты сақтап жеткізер логистика маманы. Теңіздерден өтеді, ұшақпен зат жетеді, логистика маманы болғым келіп кетеді. Кеуде менің домбырадай сұртынған, ал көңілім арғымақтай бұлқыған. Менің жаным мейлімен. Ерен екен ақын, сыншы, халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты Сейфолла Оспанов. Мектебіміздің оқушылары осындай кітаптарыңызды қызыға оқып, сізбен бетпе-бет жүздесіп, сіз шығармаларды аударуға ниет түтінгі болды. Армысыздар, құрметті оқушылар, қадірлі мектеп басшылығы, құрметті ұстаздар. Бүгін мінекей Мұқағали Мақатаевтай ақиық ақынның туған күнінде сіздердің мектептеріңізге келіп, кездесуге келіп жатқаныма шын жүректен қуанып тұрмын. Бүгін ерекше күн. Ыдырыс Ноғайбаев атындағы мектепке мен алғаш келіп тұрмын бірінші рет. Осындай ойлы жастармен кезігіп жатқаныма қуанамын. Осы мектептің ең өнерлі, ең білімді, ең тәртіпті, иманды, инабатты оқушылары осы залда ойлаймын. Сондықтан сендерге көп-көп рахмет оқушылар. Жаңа айтып жатсыңдар, кітапты оқыдық деген Тастамаш ананы. Тастамаш ананы оқығандар қол көтерсінші қане? Оқығандар. Бәрекелді. Оқығысы келетіндер қол көтерсінші. Мына Тастамаш ананы мен Жанар апайға алып келдім. Кейде 15 данасын алып келдім. Кейбіреулерге жетпей қалуы мүмкін. Кім сатып аламын дегісі келеді, Жанар апайдан алады балалар. Бұл кітапты не түрткі болды деп жатсыңдар ғой. Авторы Айгиз Баймұхамедов өзі балалар үйінде өскен екен. Осыдан 5-6 жыл бұрын Әзірбайжанда балалар. Сол фестивальда қонақ үйдің бір бөлмесінде Айгизбен 4-5 күн бірге тұрдық. Сонда ол бізге «Не оставляй мама» деген кітабын орысшаға аударылған сыйлады. Қайтып келе жатқанда ұшақта Өзбекстаннан келген Махмуза Артыкова деген Өзбекстанның жазушысы қайта-қайта стюардессаны шақырып, су сұрап, жылап келе жатты. Бір жері ауырып тұрма деп таңғалып, бізден бір 5-6 қатар артта отырған
не болды десек, қорықпай ақ қойыңыздар, мен мына кітапты оқып жылап келе жатырмын дейді. Сөйтіп ой келді. Кез келген кітапты оқып біз жылай бермейміз ғой. Демек бұл ой салатын кітап болған деп ойладым. Сөйтіп үйге бардым. Үйге барып мына кітаптарды қалдырдым. Сөйтсем жұмыстан келсем, әйелім бұл кітапты оқыдым, мен де жыладым дейді. Ұлым оқыдым, жыладым дейді. Қызым оқыдым, жыладым дейді. Оқымаған жыладым. Сөйтіп осы қазақтың оқырмандар бұл кітапты оқу керек деген шешім шығарып, содан сөйтіп ойладым, авторға хабарласып, қазақ тіліне аударайық деп. Ол рұқсатын бергеннен кейін 5-6 ай осы кітапты аудардым. Кітап шыққаннан кейін республика бойынша өте көп оқылды. Бұл кітап 5-ші рет шыққаны, менің қолымдағы 6-шы рет шығарайық деп жатырмыз. Бұл кітапта таусылайын деп қалды. Басқа мұқабамен шығарайық деп жатырмыз. Басқа мұқабамен 6-шы рет шығайын деп тұр. Айгиз осы 1988 жылы дүниеге келген, қазір өте әйгілі жазушы, Башқұртстан жазушылар одағының төрағасы, Сұңқар деген балалар журналының редакторы. Осы бірнеше тілдерге кітаптар аударылып, әлемге аты мәшһүр болып жатыр. 100% өмірде шын болған оқиғаларды жазып. Естеріңде ме балалар? Мына кітапты оқығандар біледі, тісі ауыратын кез бар. Иә, сонда мұзды алып тұрып, шықырлап тұрып, шайнайды ғой, иә? Тісім кішкене қойғандай болады дейді. Сол кездің өзін жаңағы шын солай тісі ауырғанын жазған. Қардың үстімен жалаң аяқ жүгіртетін кез бар, иә? Шешесі, анасы ойына оралады да, балам, сен жүгіре бер, қорықпа дейді. Сенің табаныңның астына мен алақанымды төсеп отырам дейді. Сол кезде мен құстың мамығымен ұшып келе жатқандай, қанат бітіп құстай ұшып келе жатқандай сезіндім. Осының барлығы шын болған оқиға. Осы кітап шыққаннан кейін Шымкентте қойылым қойылды балалар. Сол қойылымда режиссері мына Тастамашы ананың 2000 данасына тапсырыс беріп, билетпен бірге сыйлық ретінде осы кітапты 2000 дананы сыйлап шыққан. Сол қойылымды Таразда қойған кезде Тараздың кәсіпкерлері біз Шымкенттен қалмайық деп 3000 дана кітапты тапсырыс атпен алдырып, келген көрермендерге кітап таратқан. Бұның барлығы не үшін? Демек, бұл кітаптың бір әсерінің, осы өмірімізде бір болып жатқан өзгерістердің бір әсердің белгісі деп айтады. Мына кітап шыққаннан кейін балалар, Тастамашы ана шыққаннан кейін үлкен комиссия бар, балалар үйін жауып тастаған. Ал анау Мавлида Нұрғали қыз деген қатыгездікті барлығын ұйымдастырып жүрген директор бірнеше жыл бойы педагогикалық салада қызмет ете алмастай жұмыстан қуылған. Демек, бір кітап балалар үйін жауып тастаса, мақсатқа жеткені ме? Жеткені. 9-шы сыныпта оқып жүрген кезде менің жездем қайтыс болды балалар. Қайғыдан ішім өртенді, не істерін білмедім. Ата-анам мені үйге қалдырып, малға қарайсың, үйге қарайсың деп өздері сол жаққа кетті, жерлеуге. Олар кеткеннен кейін мен бір күбірлеп, бір шумақ келген сияқты ұйқастырып көрдім ол сөздерді. Содан кейін бірінші шумақты ойымда сақтап қалдым. Екінші шумаққа келген кезде мен оны ұмытып қалатын болдым. Сөйтіп үйге кіріп, қағазға отырып жазып, 7 шумақ өлең жаздым. Менің ең алғашқы өлеңім де осы өлең еді. Сөйтіп мен қайғыдан өлең жазып кеттім балалар. Содан бастап менің осы қазақ тілі әдебиетіне деген құлшынысым артып, филология факультетіне оқуға түстім. Өзім де ұстаз болдым. Себебі мен өзім жетпеген жетістікке ұрпағым сендер жетсе деген арманым бар балалар. Сол сұрақтарды қойғанға жауап берсем, олардың оқыған өлеңдерін мен Мойнұрлақ журналына шығарып жатса, ұрпақсыңдар, Алматыға жақын жерден тұрасыңдар, қандай ақынды, қандай жазушыны алып келіп кездесеңдер де сендердің қолдарында ешкім жаңағы кедергі болмайды. Осындай кездесуді ұйымдастырып жатқан Жанар апай бастаған ұстаздар, сіздерге де көп рахмет. Менің Бауыржан Әлқожа деген ақын досым бар. Ана, әке, мен сені меккеге апарамын деген ән бар ғой. Сол сөздің авторы. Алатаудай алашымның, Қаратаудай баласымын деген Алашұлы деген топ орындайтын әннің текстінің авторы. Енді үлкен ақын, қазіргі Әл-Фараби атындағы Қазақ ұлттық университетінің журналистика факультетінде сабақ беріп жүр.
сол айтады. Мен 5-ші сыныпта оқып жүрген кезім дейді. 5 оқитындар бар ма іштерінде? Мінекей осы бала деген кезде біздің ауылымызға бір ақын келді дейді. Сол ақын өлең оқығанда мен ақынмен кездеспеген ғой. Арыс деген ауданда. Ол кеткеннен кейін мен 6-ші сыныпқа барғанда өлең жаза бастадым дейді. Еліктеп дейді. Кейіннен ол жазушылар одағының мүшесі болды. Сөйтіп 11-ші сыныпқа барғанда ма сол ақын кім еді бізге келген деп сұрастырған ғой. Ұмытып қалған. Сол ақыннан қарап өлең жазып кеткен ғой. Сөйтсе Аманхан Әлім деген қазақтың маңдай алды бір керемет ақыны осыдан 2 жыл бұрын пандемия кезінде қайтыс болып кетті. Сол ақын болып шыққан ғой. Сонда әрбір ақынның, жазушының осындай мектепке келгені ол балаларға да жан дүниесіне әсер етеді. Ол сол жылы әсер етпесе де келесі жылы өлең жазуы мүмкін. Келесі жылы бір кітапқа деген құмарлық артуы мүмкін. Тастамашы ананы бүгін 10 оқушы оқыса, бүгін оқыған балалардың сөзіне қарап, менің айтқаныма қарап, 20 бала, 30 бала Тастамашы ананы оқыса, біз үлкен жеңіске жеткенбіз. Мұғалімдердің осыған бір жақсылыққа себепші болған деп есептеймін. Сіздің Тастамашы ана деген кітабыңызды оқыдық. Сол кітап арқылы біз өз ата-анамызды одан қатты қадірлеп, сыйлай бастадық. Енді сізге көп рахмет осындай шығарма аударып бергеніңізге. Енді мен сұрағым, алда тағы да шығармаларды аударасыз ба? Кітаптарды аударуды деп жатсың ғой. Тастамашы ана шыққаннан кейін осының жалғасы бар балалар. Ертегісі өткен балалық деген. Оқырмандар осының жалғасы бар ма деп сұрағаннан кейін ертегісі өткен балалықты аудардым. Ол да 2 рет шықты. Қазір өкінішке орай кітап дүкендерінің бәрінде таусылып қалды. 2 айдан кейін шығады. Одан кейін Көше балалар деген кітап шықты. Ол да Айкиз Баймұхамедовтен аударған. Сонда Айкизден мен 3 кітап аудардым. Одан кейін менің арманым түркі тілдес халықтардың әдебиетін бір-біріне таныстыру. Және Жанар апай менің өмірбаянында айтқанда айтты. Мен қырғыздың жазушысынан Шегемдік қыз деген кітапты аудардым. Менің қолдағандардың Жан сыры деген кітап алды. Бұл да Тастамашы ана сияқты кішкентай 130 беттен ғана тұрады. Бір күнде оқып тастауға болады. Баяу оқитындар 2 күнде оқиды. Бұнда жазушы Нина Дечковская деген Якуттың жазушысы. Якуттар да біздің түркі тілдес халықтар. Әзірбайжан, түрік, татар, башқұрт, қырғыз, өзбек деген сияқты, қарақалпақ деген сияқты қазақ тілінде ең жақын тілдердің біреуі осы якут тілі. Ресейде ең көп оқылған кітап. Бұл кітаптың кейіпкерлері қазір Якутияда біреуі алмаз, алтындарды әкімшілік жағынан бақылайтын департаменттің директоры. Енді біреуі бұғыларды өсіретін шаруашылықта жұмыс істейді. Якутиядағы номер 1-ші фермер. Солардың қиын тағдыры туралы. Бала кезінде қандай қиындық көрді. Кеткен 2 бала. Және олар 10 жылдан кейін өмірі қалай өзгерді. Қиындықты қалай жеңді. Біз мотивация дейміз ғой балалар осы заманда. Мотивацияны осы кітап береді бізге. Алдыға мақсат қоюды да үйретеді. Сол мақсатқа жетуді де осы кітап үйретеді. Осы кітапты сендерге оқуға кеңес беремін. Мен көп емес бір 10 кітапты ғана көтере алғанымша алып келдім. Түркі тілдес жазушыларды біздің оқырмандарымызға таныстырғым келеді балалар. Халықаралық Алаш әдеби сыйлығының лауреаты Жанат Ахмади жазған екен. 22 жасында жас ақын жазушылардың форумына қатысып, Қазақстан жазушылар одағының мүшелігіне өткен. 23 жасында тұңғыш кітабы жарық көрген. Ақын әдеби ортаға, жыр сүйер қауымға, оқырмандарға ерте таныла бастады. Деп ақын тәуелсіз платиналы Тарлан сыйлығының иегері Исраил Сапарбай ағамыз өзіңіз жайлы керемет әсерлі пікір қалдырған екен.
Көрермендер сіздің өлеңіңізді тыңдағысы келеді. Сөз кезегі өзіңізге. Жана ең алғашқы кітабым туралы сұрақ болып жатыр ғой. Ең алғашқы кітабым жана тоқталған 2001 жылы шықты. Ол кезде Иманғали Тасмағамбетов деген ағаларым премьер-министр болған кезде жазушылар одағына келіпті. Сонда қаншама жылдан бері кітаптар шықпай қалды деп жазушылар одағының басшысы сол кездегі Нұрлан Оразалин айтса керек. Сөйтіп ол мен 100 кітапты шығарып берем, 100 автордың деп уәде берген екен. Сол уәдесінде бастап қазіргі танымал ақын жазушылардың барлығы кітаптары шықты. Сөйтіп біз отырар кітапханасы деген сериямен кітабымыз шықты. Елбасымен кездесуге отырар кітапханасының ашылуына Астанаға бардық балдар. Ойлаңдаршы, 100 автор 2 ма 3 па пойыздың вагоны болып, кәдімгі бәріміз бүкіл Алматының жазушылар көшіп барғандай Астанаға бір күн бойы тойлатып, думандатып, өлең оқып, қандай жазушылармен бірге бардық. Менің купемде Мұхтар Мағауин болды, Қабдеш Жұмаділов болды. Қандай керемет, е? Соларға мен шай тасып, солардың әңгімесін тыңдап, уақыттың қалай өткенін білмей қалдым. Сөйтіп біз ол кезде Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевпен кездестік. Тұңғыш кітабымыз 22 жасында шығып тұр. Сөйтіп мен үшін үлкен қуаныш болды балалар. Үлкіз бар ғой, бақыттан бас айналды деп. Сондай сөзді айтар едім, сондай сәтті сезінген шығар. Алғаш кітабым сөйтіп шықты. Сол кітаппен жазушылар одағына мүше болдым. Сол кітаптан мен бір өлең оқып берейін сендерге. Бала кезден қақпаған еш бетімнен, қорғады әкем ызғар желдің өтінен. Күні түні бір Алладан сұрарым, әкем аман жүре тұрсын өтінен. Кеше тау ет, бүгін аздап шөткендей, 70 оған сынағы көп өткендей. Біреу келіп қабағына мұң іліп, шаштарына қарды шашып өткендей. Кеуде соның қыл қобыздың шанағы. Маңдайына ойлар түрлі жол жасап, жалғыздықты жақсы көріп барады. Әләкемнің өрте тұр ғой сантасы, маған қымбат қалғанша жаңқасы. Егер батыл өжет болса өмірде, тау тұлғалы әкелердің арқасы. Сенім дарып, әке деген қорғаннан, өтіп келем қалың қайғы орманнан. Әне жастар келе жатыр алшаңдап, тірек болар әкелері болғаннан. Әкелер мен асқақ болып тұрамыз, аналар да таусылмайтын жыраңыз. Олар барда жайқалады бар әлем, ал жоқ болса солып қалған құладыр. Бала кезден қақпаған еш бетімнен, қорғады әкем ызғар желдің өтінен. Күні түн жүре тұрсын өтінем, әкем аман жүре тұрсын өтінем. Туынды деген бағдарлама. Сөйтіп сол бағдарламада мен тікелей эфирде әкем ауырып жүрген еді. Осындай бір өлең жазған еді деп осы өлеңді тарихын айтып оқып бердім. Үйге барсам балалар, әкем осы өлеңді тыңдапты тікелей эфирде. Радиосы басында тұратын, сол өлең оқып жатыр дегенді естіп, сол тыңдапты. Сөйтіп әкемнен мен өмірімде жылы сөз естіп көрмеген. Қайтарында өмірден өтерінде орнынан тәлдіректеп тұрып, мені келіп құшақтап, шашынан сипап, қысып, жібермей тұрды. Жаңағы көзіне жас алып, мен бала емес, азамат тәрбиелеппін деді. Сол бір ауыз сөзі маған әкемнің берген батасы деп есептеймін. Сондықтан құрметті балалар, әкелерің аман болсын, әкелеріңді, аналарды құрметтеңдер. Енді жаңағы балаға жазған өлеңді оқып берейін. Есіңде демі бар ғой даламның, жазам соны ұшыменен қаламның. Әке болып босағасын аттадым, бақыт деген бір ерекше қаламның.
жүрегінде мол мұрасы келіскен, болашақта ашылатын кенішпен. Үлкен жігіт болу үшін күш керек, ұйықташы, кіп кішкене періштем. Қылығыңа тоймай сенің төнемін, теңіз болсам, сенсің менің көлемім. Анаң менен әкең сенің жанында, тыныштық боп тезірек өс бөбегім. Көңілімде бір тыныштық таппышын. Мына адамдар бұл өмірді тәттідер, ал сен балаң өмірден де тәттісің. Ал сен балаң өмірден де тәттісің. Бүгінгі кездесуіміз Ақиық ақынның туылған күнімен қатар келіп отыр. Бұл күні Мұқағали атамызды неге еске алмасқа? Мектебіміздің дарынды оқушы қыздары Мақатаев өлеңдерін оқып берсе деген қолқамыз бар. Мұқағали Мақатаев, елім барда, не сыйлайды, не береді келер күн, не де болса тірі тұрсам көрермін. Желідегі құлынымын мен елдің, көкендегі қозысымын мен елдің. Не сыйласын, несін берсін ел маған, тұрсағы ел елін каман мендім. Таулар, менің таусылмайтын бақытым, алырысым, ұлан қайыр кеңдігім. Не істемекпін, алтын, гауһар жақұтты уақытта, мен бақытсыз бола қойман сірада, туған елім болса екен уақытта. Дәнеңе де сыйламасын келер күн, сый көрмей ақ суалармын сөнермін. Туған елім тұғырында тұрсеген, әрі қарай көрермін. Мұқағали Мақатаев, автограф. Көрер едің шаламын ба, отпын ба, білер едің ақынмын ба, жоқпын ба. Кектендірген хан жәңгір де жоқ мұнда, кектенетін Махамбет те жоқ мұнда. Түсінерің, езбін бәлде ермін бе, байқар едің артықпын ба, кеммін бе. Мен Спартак бол алмадым нишара, сенің өзің Цезарь болып көрдің бе. Сырым досы, жырым досы алдыңда, байқашымын, бұқсыдан башандым ба. Сақыты Мұқағали Мақатаев бармын. Мұқағали Мақатаев Шәмілге жазған хаттардан. Шәміл-ау, қалыш айымды білсең еді, білмеймін, қайтерімді кім сен еді. 10 жетімді өлшіріп алған отым, қайтерем, қайта қарып жүрсем еді. Бір дертке ұшырадым бұл күнде мен, қоштастым саулығыммен, күлкімменен. Жүрегім жерік болған жағдайы бар, бір пәле жатыр білем мүлкілдіге. Ынтығып, ыңқылменен, күңкілменен, жеткізіп айтып қойын құр тілменен. Бүгін маған жиырма керек боп жүр, алдында қор қызының іркілмеген. Белгілі саған менің мол бастығым, сабырсыз аузы менен албастымын. Кесемді аузым алмас бұрын. Ойласам, талай қыр басыппын. Досым деп, доңызбен де оңдасыппын. Шәміл-ау, қалың достан қалған сенен. Қайтемін, ғашықпын мен, шын ғашықпын. Ғашықпын деп білдірмедім, белгілі білдіргенім. Жарық етіп, жайдың оты шашылғанда, жалт етіп, қарауға да үлгермедім. Біз ақынбыз, тағдыры талай аңыз болатын, жырларымыз таң нұры басқа бақ боп қонатын. Біз ақынбыз, бір-бір ер, керек болса батырымыз, ақынбыз атты өлеңіңізде жырлаған екенсіз. Дәл сізге ұқсап ақындыққа, поэзияға, ақынға еліктеп жүрген оқушыларымызды тағы бір мәрте ортаға шақырсақ. Намысын деп қазағым, бұран көптің назарын, компьютерге сан түрлі бағдарлама жазамын, мен ақылды баламын. Мұғалім, білім өзін шаңызды, бар әлемді білгізді, тәрбиелеп ұрпақты, оқыту үшін олады, елді деген қалады. Экологтар қорғайды, табиғат, су, ауаны. Қос құстырып жатпаймын, үміттерді ақтаймын, жерден қалықтан, қоқыстардан сақтаймын.
Тербер әмер жыр сыры, тіпті тектей таныстым, қошеметке бөлінген, жақсы көрем әншіні. Көңілге ән енеді, әншіге ел сенеді, әнмен бәрін еліктен әнші болғым келеді. Спортшы. Спорт жолына бұрылғам. Спортшы болу үшін мен дайындалып шынығам. Спорт дегенде жайнадым, намысымды қайрадым. Желбіреттім жеңісте елімнің көк байрағын. Психолог. Құптап оның ісіне кеңес сұрар кісілер. Мен психолог боламын, адам жанын түсінер. Барлығы оған сенеді. Адал жан ол себебі. Психологтар адамға ақыл кеңес береді. Ұшқыш. Жырлап әлем түсінер. Озам аспан құсыныр. Ұшқыш болып мен әлі ұшақтарды ұшырам. Көркем жарқын күн айды, көңіл жерге тұрмайды. Көп елдерді көреді, ұшқыш болған ұнайды. Көктем дейін амашым көркем едің. Бар кезінде қолдай ойнақтап едім. Сен кеткенде қайғыдан өртенемін. Өзіменен ыстық ет ұям маған, перде Сеніз. Бізге ғылым кім бірі, жатпай жырдың сөнсеңіз. Туған елім, анық басып жүрсеңде жұрт алдында, намысыңда туған ел жұрт алдың ба? Аман аты халқымның бабаларым, бар сеніммен үмітім ұрпағында. Туған елім көрсеттің құрметіңді, өтей алар ма екенмін міндетімді, көңілімде көк байрақ желбіруде, қыран болып сүйсенбе күн бетіңді. Анамдай аялаймын, мен сүйемін тәуелсіз ғасырымды. Анық байқайды. Сондықтан олар өлең сөздің Абай айтқандай, тілге жеңіл, жүрекке жылы тиіп, айналасы теп-тегіс жұмыр келуін қатаң бақылайды. Ақын өлең шығаруда айрықша шабыттың арқасында қолына қалам алатыны белгілі. Бүгінгі кеш сізге шабыт берді ме, әлде бермеді ме, сізге арналып шештік. Қазір біз сізге фото қималар өлеңдерін ұсынамыз. Бұл жерде өлеңнің алғашқы 2 жолы жазылған, осыстырып көрсеңіз деген сөз бар. Ақын ағамызға өлеңнің 2 жолы берілген, осы жерде дәл сендердің алдыларында сезініп жылуыңды күнде сенің, кей кезде аң құсыңмен тілдесемін. Әр ағашым өзенін отанымның жат қолына ешқашан жүрген әділетті жандардың несібесін Алла өзі береді. Тамаша. Жырлағаны қазақтың дархан жері, әр сөзінде қазақтың қамқор еді. Асыл ердің шабыты шарықтайды, құшағына бек қысып алған делі. Тамаша. Көп рахмет. Жақсы көретін кітабыңыз. Кітапты ұтып алуға үміткер сұрақ деп есептеймін. Өзіме осы кітаптардың ішінде көп қой кітаптар. Ұлы дала батырлар деген кітап өзіме өте жақын. Себебі бұл кітап несімен жақын? Мен бұл кітапты жазу үшін 6-7 ай іздендім. Бабалар сөз деген 100 томдық бар ғой, мұғалімдер білесіздер ғой. Соның мен 24 томын оқыдым. Оның ішіндегі батырлар жыры, тарихи жырлар 24 том, 100 томдықтың ішінде. Алпамыс батыр, Қобыланды батыр, тағы қандай бар ішінде. 250 беттік, 300 беттік мен жырларды оқыдым. Соның ішінен оқиғасын қалдырып, 2 беттік, 3 беттік әңгіме қылып жазып шықтым балалар. 250 беттік жырды оқу сендерге қиын болса, 2 беттік әңгімеден сол оқиғаның барлығын оқып аласыңдар. Жақсы кітап па? Және оның барлығына біз әрқайсына мынандай сурет салдық балалар. Қараңдаршы, мынау Көріғұлыға әр 30 батырға 30 сурет салғыздым. Және Боласын деп жаздыңыз ба? дұрыс айтасың. Маған бір 9 оқитын бала хат жазыпты балалар. Осындай кездесуден кейін кітапты оқиды.
артынан инстаграмға, дайректке хат жібереді, ватсапқа жібереді. Сол хатты айтып бергім келіп тұр балдар. Мен анамды ренжітіп алған едім дейді. Қалай кешірім сұрарымды білмей жүргем дейді. Сөйтіп Тастамашы ананы оқыдым дейді. Мұнда бір жер бар. Амелия деген кейіпкер, менің мамам түрмеде отыр дейді. Арманым сол түрмеден шығып, мені үйге алып кетсе екен балалар үйінен дейді ғой. Сенің арманың не деген кезде бас кейіпкер Ильяс не дерін білмей қалады. Арманың не екенін де білмейді. Сонда ішінен армандайды ғой. Шіркін, менің мамам тірі болып тым құрмағанда түрмеде отырғанда ғой дейді ғой. Не деген арман, Ал сонда мына бала айтады, елдер бір минут анасын көру үшін бүкіл байлығын, бүкіл денсаулығын беруге дайынмын десе кітапта. Мен мамамды жанында жүрген қасында деген хадис ойыма оралды дейді. Сөйтіп табанына мамамның бір неге сүйіп алмасқа деп ой келді дейді. Сөйтіп табанын алдым да маңдайыма бүйтіп қойдым дейді. Сенесіз бе дейді. Табанын маңдайымнан алғым келмейді дейді ғой. Өксіп жылап жатырмын дейді. Мама мені кешірші деп дейді. Мамам да өксіп жылап жатыр дейді. Балам сен жыламашы, қойшы. Ата-анасы тірі тұрғанда баласы жыламау керек. Перзентінің қателігін кешірмейтін ата-ана болмайды деп айтты дейді. Мінекей мен енді уәде беремін. Ешқашан ақшылар тоқтата алмаған соғыс қой бұл дейді. Ал бір ауылдың жай ғана бір ақсақалы соғысты тоқтатыңдар деп бір ауыз команда берді, соғыс тоқтады. Таудан кетіп қалған жігіттердің барлығы, шешендердің барлығы еліне, ауылына оралды. Сонда ол айтады ғой. Мені дейді, әйелім сыйлайды дейді. Әйелім сыйлағаннан кейін мені балаларым құрметтейді дейді. Әйелім балаларым құрметтегеннен кейін мені көршілерім ардақтайды, аялайды дейді. Көршілеріме сыйлы болғаннан кейін мен ауылыма сыйлымын дейді. Ауылым мені көтергеннен кейін мені ауданым көтеріп отыр дейді. Ауданыма сыйлы болғаннан кейін мен бүкіл ел болып, халық болып осы деңгейде құрметтеп жатыр дейді. Сонда мен не үшін айтып тұрмын? Отан отбасынан басталады деп халқымыз бекер айтпайды балалар. Отбасымызда жақсы бала болайық, отбасымызда жақсы азамат болайық. Бұл кездесуді көптен күттік деп айтуға болады. Өйткені әлгі Нұрек естігенше бір рет көрдік, сіздің кітаптарыңызды оқып шығармаларыңызбен өзіңізді әлеуметтік желі арқылы таныс болғаныңызбен бетпе-бет кездесіп, сөйлескен өз алдына бір мәртебе, білетініңізбен бөлісіп, кез келген тақырыпта балалардың жақсы әңгіменен сусындауына негіз болғаныңыз үшін, әсер еткеніңіз үшін көп рахмет. Енді біздің мектебіміздің атынан кішкентай сыйлығымызды қабыл алыңыз. Сіздер аралықта көрген жүрген халықтың адамсыздар ғой. Осындай төрден түспеңіз, жасыңыз ұзақ болсын, деніңіз сау болсын. Мына әдебиеттегі ең қиын тақырып балалар тақырыбына қалам тербеп жүрген жандардың бірісіз. Қаламыңыз мұқалмасын. Сізден керемет шығармалар туындай берсек, сізді іздеп жүріп оқитын оқырмандардың саны көбейе берсін. Бүгінге көп, бағасы көбейе берсін. Көрермендер, бүгінгі кеш сіздерге де өте керемет ұнады деген ойдамыз. Осы бүгінгі кездесу сіздердің өмірлеріңізге бір үлкен із қалдырып, әсер етіп, осындай ақын болсаңыздар, осы кісілердің ізін жалғайтын еліміздің бір жақсы азаматтың азаматшалары болады деген сенімдеміз. Осы сұрақты жақсы қойды. Үміткер деп айттым ғой, сұрақ қойған. Және қызымыз келе ғой. Осы сол сұрақты қойған. Ұлы дала батырлар туралы айтып кеттім. Осы сұрақты қойған үшін саған осы кім боламын сыйлаймын. Жәнегі оқушылар менің IT маманым, мұғалім деген өлеңдерімді, тақпақтарымды балаларға арналған осы кітаптан жаттап алып оқып беріп тұр. Көп рахмет. Осы кітап сендерге де пайдалы болсын. Бұл кітапты 11-ші сынып бітіргенше кейде оқушыларымыз кім болатынын білмей жатыр. Менің арманым да солай. Кішкентай кезден балаларды мамандықтарды таңдауға үйрету, тым болмаса